Kocaeli rayonunda Üyalı kıytak yer maydanlarından önemli faydalanı, avul kocalığı yegilerinin yegiliğinin ürünü boyunca Özbekistan Respublikası Prezidentinin Kocaeli rayonunda kalp kabulu okanası kizmetkerleri rayondagı Samankol hem Kumjıkkın avul kuralar yıllarında bolup, kalptin Üyalı kıytak yerlerinin neticeli faydalanı jağdaylarını ürendi. Rayon kalp kabulu okanası hem rayon hakimi menen birgelikte 1-nji sektor aymağındagı Samankol avul kuralar jıyında Kuşbeli Avto Agro Yarmırkası ölkemleştirildi. Yarmırkada avul tırgınlarına pal zegin nalleri bipul tarqatıldı. Sondayak sektor ağzaları Kumjıkkın avul kuralar jıyın aymağındagı maypılığı bar bolgan hem kem tämelenген çağıraqlarga pomidor nallerin kayırkomlık retinde tapsırdı. Şortanbay aulında jasaushı 50-den aslam kojalıklarga arayollık kalp kabul okanası kizmetkerler tarafinen üyaldı kıytak jerlerden önümlü paydalanu uşun pal zegirleri tarqatıldı hem kıytak jerlerin yegu hem ondan mol daramat alu boyunca ügüt nasihat jumsalarını alıp bardı. Rayonda sektör başkaları orularda bolup bul bagdardagı kayırkomlık ügüt nasihat hem ürünü jumsalarını alıp barıp atır. Карантин себепле үйімізден көшеге шыға алмай, біраз қиыншылықларға ұшырасып отырғанымыз мәлім. Бірақ бұл саламатлығымыз үшін екелігі әрбірімізді тыншландырып, ымқаниятлардан шығысуға үйретіп отырғаны да бар гап. Осындай бір пайда халқымыздың күнделікті тұрмыслық мұқтажлығы үшін барлық зәрулікті жеткеріп беру үкіметтік дәрежедегі ітібардағы мәселе. Қоңырат районының Раушан ауыл бұқаралар жиыны район орайынан 30 километр қашықтықта жайласқан. Қазір егіс өсімі болғанлықтан тұрғылар жерлерін таярлап, дақылларды егудің әрекетінде. Агробанк филиалы қанегелері міне ұсындай алыс ауыл тұрғыларына овыш палыз нәлерін жеткеріп беру ләжларын қолға алған. Ұсындай баслама менен беруниден алып келінген нәлер бұл аймаққа да жетіп келді. Президентіміз пәрменді айтқандай, тамарқа жерлерден үнемлі пайдалану үшін базар орайлығына бара алмай отырып едік. Қоңырат районы Агробанк филиалының қызметкерлері тарапынан рахмет айтып қаламыз халықтың атынан. Мына біздерге керекті нәрлерімізді жеткеріп беріп, осындай қиын қыстау уақытта жәрдем беріп жатқанына рахмет айтамыз. Мына бүкіл республика халқымызды мына тамарқа жерлерінен үнемлі пайдалануға шақырып қаламын. Егіслік жеріміз, ағын суымыз және міне осындай әмелей жәрдемлер бола тұрып, үй қапталы қитақ жерлерімізге егін екпесек, енді бұл жағдайды ешбір нәрсе менен ақлап болмайды. Негізінде мөлдек жерлерімізді әзіргідей жағдайда дақылсыз қалдырмау әр қашанғыдан да зәрір болған мәселе.